Қарға бүркітке тиісе алатын жалғыз құс. Ол бүркіттің арқасына мініп, желкесінен шұқылайды. Бірақ бүркіт онымен алыспайды, оған алаңдамайды да. Қанатын кеңінен жазып, жоғарылай түседі. Биігірек. Бүркіт биіктеген сайын қарғаға ауа жетпей қысылады, оттегі жетпейді. Өкпесі қысылған қарға жерге құлайды. Бүркіттен үлгі ал. Қиындық қарға болып шұқиды. Сен қыран бол. Кеңірек, биігірек, мықтырақ бол. Қиындық көп, өмір жалғыз. Қарға болмай, қыран бол, өмір сүр. Сөзге сынба, сынға мойыма. Біліміңді, сеніміңді